Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мұғалімдердің жұмысын оңайлататын Magic School туралы айтқым келіп отыр. Видеоны соңына дейін көріңіз. Құрметті ұстаздар, Magic School платформасына сіз Google-дан іздеу арқылы регистрациядан өтуіңіз керек болады. Неке осылай Magic School деп жазасыз, ары қарай өстіп сайтқа, платформаға кіріп, мынау жоғарыдағы Sign up free деген жерден тіркелесіздер. Sign up free дегеніміз, яғни тегін тіркелу. Бұл сайтқа сізге белгілі бір уақытқа дейін тегін қолдануыңызға мүмкіндік береді. Неке мына жерге почтаңызды жазасыз, паспорт деген жерге парольді жазасыз, астына сол пароліңізді қайталайсыз. Немесе астындағы Google аккаунтыңыз арқылы тіркелсеңіз де болады. Бірақ мынау егер почтаңыз болса, осы жолы оңай екен. Неке осыны тіркелуді sign up дегенді басқаннан кейін сіздің почтаңызға хабарлама барады. Почтаңызға осындай хабарлама келген кезде мынау көк confirm дегенді басуыңыз керек. Содан кейін сіз сайтқа автоматты түрде кіресіз. Мінеке маған 1 мартқа дейін тегін қолдануыма мүмкіндік беріп отыр екен. Енді ары қарай сіз осы сайтқа тіркелу үшін суретіңізді жүктейсіз, аты жөніңізді жазасыз. Неке өзіңіз туралы ақпаратты жазып болғаннан кейін оны сақтап, ары қарай жұмыс жасап кете бересіз. Енді осы жерде бізде мынау үйретіп тұр, мынау 1 мынаны басасың, 2 мынаны басасың деген ұсатып. Негізі бұл жерде сіз не істеуге болады? Сіздерге қазір мен ең алғаш рет ұстаздар үшін ең қиын нәрсе, ол ұстаздардың көп уақытысын алатын, ол сабақ жоспарын жасау, я. Сол сабақ жоспарын жасауды сізге үйретейін. Бұл сайт арқылы сіз сабақ жоспарын 5 минутта жасай аласыздар. Ол жерде негізгі мақсатыңыз болу керек. Сонымен ары қарай жұмыс жасау өте оңай. Енді мына жерде қарасаңыз, астында тілдер бар, я. Бұл жердегі тілдерде орыс тілде, қазақ тілде жоқ екен, өкінішке орай. Біз түсінуге болатын тек қана ағылшын тілі бар екен. Енді сіз ол жағдайда қайтесіз? Мынау неңіздің, компьютеріңіздің жоғары жағында перевести деген бар. Соны біз қазір аударамыз осы сайтта. Неке мына жерде перевести деген бар. Осы жерден қазақ тілін таңдасаңыз, сайтты сізге автоматты түрде қазақ тіліне аудартып береді. Әрине енді аудармасы идеальный деп айта алмаймын, бірақ біздің егер ағылшын тілін түсінбесеңіз, сізге көмекші бола алатындай аударылып береді сізге. Мінеке аударып берді. Енді мен қазір сіздерге сабақ жоспарын жасауды көрсетейін. Мынау астындағы сабақ жоспары дегенге кіресіздер. Мінеке мына жерде тұр. Осыған кіргеннен кейін сіз сынып таңдайсыздар. Мысалы, мен 4 сынып деп таңдадым. Сосын мына жерге 2 бағанға тақырыбын жазасыздар. Немесе сіздерде қымыжыларда дайын мақсаттар болады, соны да қойсаңыз болады. Мен енді бұл видеоны жасап атқаннан кейін тез және ұзақ уақыт алмас үшін тез ойыма келген нәрсені жаздым. Транспорт туралы оқылым, жазылым дағдысы деп жаза салдым. Сіз бұл жерге жаңағы қымыжыдағы мақсатты қойсаңыз болады. Қосымша критерийлерге оқушылар мысалы транспорт туралы ағылшын сөздерін біледі, немесе өткен тақырып бойынша қандай тапсырманы білген, соларды жазсаңыздар болады. Мынау соңғы бағанға мен ешнәрсе жазған жоқпын. Енді осының астындағы жасау дегенді басасыздар. Сіздерге 5 минутта болмайды, 1 минутта болмайды, осындай жоспар құрап береді. Мінеке өте жақсы. Мынау менде ағылшынша құрады, соны қазақшаға аударды. Тіпті керемет.
осы жоспардың тіпті үй жұмысына дейінгі қандай үй жұмысы беруге болатынына дейін осы жоспарда көрсетілген. Енді осы жоспардың астына қарай өтсеңіз, сұрақтар арқылы сізге көмектеседі. Яғни сіздің қоюыңыз керек сұрақтарды осы Magic School қойып береді. Сіз соны бассаңыз, сізге жауаптармен шығарып береді. Неке өте тамаша, маған керемет ұнады. Құрметті ұстаздар, осы жерде айта кетейін, менің парақшама, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоға лайк басып, мені қолдап отырсаңыздар, нұр үстіне нұр болады. Құрметті ұстаздар, енді мына жерде көп таңдаулы бағалау деген бағанды бассаңыз, сіздерге керемет тапсырмаларды жасап бере алады. Осы жерде мысалы 4-ші сынып деп жаздым. Сұрақтар саны 5 немесе өзіңіз қалауыңыз бойынша өзгерте бересіз. Және мына жерге не туралы жазасыз, не туралы тапсырма керек болады, соны жазасыз. Мысалы мен транспорт туралы деп жаздым. Ары қарай жасау дегенді бассасыз, сізге 1-2 секундта мінекей осындай жауаптармен осындай сұрақты жасап береді. Енді мына бізде 9-ші сыныптың English Plus бойынша оқулығы, осының осы ішіндегі осы тексті аламыз. Мына жерде 9-ші сынып деп таңдаймыз. Сұрақтарға 15 сұрақ деп таңдадым мен. Сіз одан көп істесеңіздер де болады. Енді сол мәтінді, алынған мәтінді осы жерге қоямыз. Бізге 1-2 секундтың ішінде осындай керемет тапсырма, тест тапсырмасын жауаптармен шығарып береді. Неке қандай тамаша, иә? Сіз бұл тапсырманы күнделікті тапсырма ретінде берсеңіз болады. Формативті бағалауға немесе БЖБ, ТЖБ тапсырмаларыңызға осындай кітаптан алынған тапсырмаларды қосуыңызға болады. Себебі қазіргі таңда оқушылардың көбісі БЖБ, ТЖБ-лардың жауабын YouTube арқылы тауып алатын болыпты. Оны мен білмейтін едім, осы жақында білдім. Қандай қуылар дейін да. Енді осылай егер жасасаңыз, олар жауабын ешқайдан тауып алмайды. Себебі бұл сұрақ жауап сізге ғана тән болады. Мінеке құрметті ұстаздар, Magic School туралы айтатындарым осы. Сіздерге қандай сұрақтар мазалайды, жазыңыздар, мен жауап беремін. Magic School'дың біз мұғалімдер үшін өте көп мүмкіндіктері бар. Сол мүмкіндіктерін сабағымызда, жоспарлауда, тест тапсырмаларын құрауда қолдана білейік. Видео сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар.